Саламатсыздар ма 9 сынып оқушылары 490 бойынша алынатын ТЖБ тапсырмасының бірінші нұсқасын түсіндіретін боламын. Оқушылар егер қажет болса каналымда басқа да нұсқалары және осы алгебра пәнінен бөлек физика, геометрия пәндерінің БЖБ және ТЖБ талдау сабақтары бар. Каналға өтіп қажетті сабақтарды қарасаңдар болады. Ал енді бірінші тапсырмасы 2 ойын сүйегі лақтырылды, сүйектердің жоғары жағында шыққан сандардың қосындысы 7 болу ықтималдылығын табыңыз. Оқушылар, бізге 2 ойын сүйегі берілген, ойын сүйектерінің 6 жағы бар. Енді 7 деген сан шығу үшін 1 мен 6-ны қосамыз, 2 мен 5-ті, 3 пен 4-ті. Енді келесі ойын сүйегінен 4 пен 3-ті алсақ болады, 5 пен 2-ні және 6 мен 1-ді алсақ болады. Сонда өздерін көріп тұрғанда 1, 2, 3, 4, 5, 6 нұсқасы бар екен. Енді ықтималдығын табу үшін біз ол ықтималдылықты А оқиғасы деп алатын болсақ, ойын сүйегі 6 жағы болғандықтан оны 36 рет тастауға болады. 6 нұсқа шықты, сонда қысқарып 6-тан 1 болады. 1-ді 6-ға бөлетін болсақ 0,16 болады. Келесі екінші тапсырмасы, орнада 3 ақ және 6 қара шарлар бар. Тапсырмасында орнадан бір уақытта 2 шар алынады. Олар бірдей түсті болу ықтималдығын табыңыз. Ал Б-да бір уақытта 2 шарды алып тастағанда қандай оқиға болуы мүмкін? А бір түсті шарлар, ал Б түрлі түсті шарлар. Оқушылар, бізде орнада 3 ақ және 6 қара шар бар. Орнадан бір уақытта 2 шар алынды дейді. Сонда 3-тен 2 салынды. Теориялық формуласын қолданамыз. Сонда 3 факториал 2 факториал 3 азайтылған 2 факториал болады. 3 факториалды 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3 деп аламыз. 2 факториалды 1 көбейтілген 2 деп аламыз. Мұнда азайтқан кезде бізде 1 шығады. Сонда екеуі қысқарып бізде 3 қалады. Енді келесінде 6 қара шары бар. Екеуін аламыз. 6 факториал 2 факториал 6 азайтылған 2 факториал бізде 4 факториал болады. Мына жақтан түсінікті қалай шыққаны. 6 факториалды 4 факториал көбейтілген 5 көбейтілген 6 деп аламыз. 2 факториалды 1 көбейтілген 2 деп аламыз. Көбейтеміз 4 факториалды. Сонда мұндағы 4 пен 4 қысқарады. 5 пен 6-ны көбейтсек 30, 2 бөлсек 15 болады. Енді оқушылар, келесінде 3 ақ шар мен 6 қара шарды қосамыз, 9 болады. Одан 2 шар аламыз. 9 факториал 2 факториал 9 азайтылған 2, ол бізде 7 факториал болады. 9 факториалды 7 факториал көбейтілген 8 көбейтілген 9 деп аламыз. Мұндағы 7 мен қысқаратындай етіп 2-ні 1 көбейтілген 2 деп алсақ, көбейтеміз 7 факториалды. 8 мен 9-ның көбейтіндісі 72, 12 бөлсек 36 болады. Оқушылар, мұндағы 7 мен 7 қысқарып кетеді. Енді ықтималдығын табатын болсақ, бұны біз А оқиғасы деп аламыз. Сонда бөліміне барлығын жазамыз, ал алымына екеуін қосамыз. Енді жаңағы есептегендер орнына қоятын болсақ, 36, мұнда бізде 3 қосылған 15. 36-тан 18 болады, екеуі қысқарып 2-ден 1 болады. Енді келесі Б тапсырмасында бізге былай деген, бір уақытта 2 шарды алып тастағанда қандай оқиға болуы мүмкін дейді. Енді былай аламыз. Бізде 3 шар, оның біреуін аламыз. 3 факториал 1 факториал 3 азайтылған 1, сонда бізде 2 факториал болады. 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3, мұнда 1 көбейтеміз 1 көбейтілген 2-ні. Сонда 1 көбейтілген 2 мен 1 көбейтілген 2 қысқарады, 3-ті 1-ге бөлсек 3 болады. Келесінде 6 қара шардан
бір шар аламыз. 6 факториал, 1 факториал, 6 азайтылған 1, сонда бізде 5 факториал болады. Мұндағы 6 факториалды мұндағы 5 пен қысқаратындай етіп, 5 факториал көбейтілген 6 деп аламыз. 1 көбейтілген 5 факториал. Мұндағы 5 факториал мен 5 факториал қысқаратты, 6-ны 1-ге бөлеміз, сонда 6 болады. Енді барлық шар бізде 9. Мұнда 1 шар, мұнда 1 шар, екеуінің қосындысы 2 болады. 9-дан 2 жаңа біз орындадық. Мінекей 36 деп бірістен жаза салайық. Енді ықтималдылығын есептейік. Бұны біз Б оқиғасы деп аламыз. Енді мұнда біз көбейтеміз. Орнына қоятын болсақ, мына өрнектен бізде 36 шықты. Ал мұнда мінекей 3 көбейтілген 6. 36-тан 18 болады. Тең болады 2-ден 1-ге. Сонда оқушылар, жауабы бізде А оқиғасы мен Б оқиғасы екеуі тең болды. Және мәні 2-ден 1-ге тең болды. Келесі тапсырмасы бұйымдардың сапасын тексеру үшін 200 бөлшектер зерттеді. Олардың ішінде 8 ақаулы болды. А тапсырмасында науқат алынған бөлшектің жарамды болу ықтималдығын табыңыз. Ал Б-да 1000 бөлшектен тұратын партияда орташа ақаулы бөлшектер қанша болады? Оқушылар, бізде 200 бөлшек, оның 8-і ақаулы болатын болса, қалғаны ақаусыз болады. Енді осының ықтималдығын табатын болсақ, бізде барлығы 200, ақаусызы 192, сонда 192-ні 200-ге бөлетін болсақ, 0,196 болады. Келесі Б тапсырмасында 1000 бөлшектен тұратын партияда орташа ақаулы бөлшектер қанша болады дейді. 1000-ды бөлеміз 200-ге. 5 болады. 5-ті көбейтеміз 8-ге. Әрбір 200-де бізде 8-і ақаулы. Сонда 1000 бөлшектен бізде 40-і ақаулы болып шығады екен. Сонда жауабы 192 ақаусыз, ал мұнда 40-і ақаулы. Келесі тапсырмасы радиошеңбердің ішінде нүкте тасталған. Нүкте шеңберге жазылған квадрат ішінде болу ықтималдығын табыңыз деген. Шеңбердің бөлігіне нүктенің құлау ықтималдығы осы бөліктің алаңына пропорционалды және оның шеңберге қатысты орын ауысуына байланысты емес деп болжанады. Оқушылар, мұнда бізде шеңбердің ішінде квадрат орналасқан. Осы квадраттың кез келген жерінде қандай да бір нүктенің болу ықтималдығын табыңыз деген. Ең алдымен квадраттың ауданын табамыз. Квадраттың ауданын табу үшін кез келген қабырғасын квадраттаймыз, немесе былай алсақ болады. Радиус арқылы r квадрат қосылған r квадрат тең болады 2r квадратқа деп алсақ та болады. Енді шеңбердің ауданын табамыз. Шеңбердің ауданын табу үшін өздерің білесіңдер, πr квадратты көбейтеміз. Енді ықтималды табу үшін квадраттың ауданын бөлеміз шеңбердің ауданына. 2r квадратты бөлеміз πr квадратқа. r квадрат пен r квадрат қысқаратты, сонда ықтималдылығы π-ден 2 болады. Келесі 5-ші тапсырма өрнекті ықшам таңғыз. Оқушылар, мұнда біз жақшаны ашуымыз қажет. Ол үшін қысқаша көбейту формуласын қолданамыз. Яғни 2 өрнектің қосындысының квадраты, ал мұнда 2 өрнектің айырмасының квадраты. Ол ашылады. Бірінші өрнектің квадраты синус квадрат 2 альфа. 2 еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі
қосылған екінші өрнектің квадраты. Келесі жақшада бірінші өрнектің квадраты тең болады косинус квадрат 2 альфаға минус екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі 6 синус 2 альфа плюс екінші өрнектің квадраты. Мұнда оқушылар бізде плюс 6 синус 2 альфа мен косинус альфаның көбейтіндісі мына өрнекпен қысқарады. Сонда бізде қалады синус квадрат 2 альфа қосылған косинус квадрат 2 альфа. Қосылған, мұнда бізде екеуінде 9 бар. Жақшаның сыртына шығарсақ болады. Сонда жақшаның ішінде қалады синус квадрат 2 альфа қосылған косинус квадрат 2 альфа. Оқушылар, синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысы 1 береді. Қосылған 9 көбейтілген, мұнда да қосындысы 1 береді. Сонда екеуін қосқан кезде 10-ға тең болады. Соңғы тапсырмасы тепе-теңдікті дәлелдеңіз. Яғни оқушылар мына өрнекті орындаған кезде 2 тангенс альфаға тең болатынын дәлелдейміз. Мұнда оқушылар ортақ бөлімі келтіреміз. Ортақ бөлімі 1 азайтылған синус альфа, 1 қосылған синус альфа болады. Мұнда біз толықтауыш көбейткіш 1 қосылған синус альфаны береміз. Ал мұнда 1 азайтылған синус альфа беріледі. Енді көбейтетін болсақ, 1-ді көбейтеміз косинус альфаға. Косинус альфаның өзі шығады. Қосылған синус альфа мен косинус альфаның көбейтіндісі синус альфа косинус альфа болады. Мұнда 1-ді көбейтеміз минус косинус альфаға, минус косинус альфа болса, минус синус альфаны көбейтеміз минус косинус альфаға, сонда плюс синус альфа косинус альфа болады. Мұнда косинус альфа мен минус косинус альфа қысқарады. Оқушыларына бізде а минус б, а плюс б деген формулаға түседі, яғни қысқаша көбейту формуласына түседі. Ол ықшамдай келе а квадрат минус б квадрат болады, яғни 1-дің квадраты азайтылған синус квадрат альфа болады. 1-дің квадратын біз бақ қоямыз, сонда 1 азайтылған синус квадрат альфа. Мұнда бізде синус альфа косинус альфа, синус альфа косинус альфадан 2 екен. Енді оқушылар, мұнда бізде 1 азайтылған синус квадрат альфа, ол косинус квадрат альфаға тең болады. Мұндағы косинус альфа мен мұндағы косинус альфаның біреуі кетеді. Мұнда бізде біреуі қалады. Сонда 2 синус альфа косинус альфа. Синустың косинусқа қатынасы тангенс альфаны береді. Мұндағы 2-ні жазып қоя саламыз. Оқушылар, берілген тапсырмалар бойынша қандай да бір сұрақтарың болса, пікірге жазып қалдырсаңдар болады. Сау болыңдар.